Ассалаумағалейкум, құрметті ханымдар мен мырзалар! Менің дублетіп отқан видеома қош келдіңдер. Бүгінгі бөлімде мен нубтың керемет өмірін бастайтын боламын. Сондықтан әрбір видеома лайк пен тіркелуді сұраймын. Мынандай қызыл батырма болады, соны басып қойсаң, менің видеомды вообще жібере алмайсың. Күнде сен жазғанға шейін сен пікір жазасың, лайк басасың, мен саған лайк басамын. Сондықтан давай, лайк бас, каналға жазыл. Сол кезде күшті болады, сен красавчик боласың, мен сені видеоға қосамын, мықты подписчигім боласың. Сондықтан давай, өзің қолыңнан келеді. Жаным Айгүл, бетін ашсам, маймыл. Ойбай, мен қаяқтамын? Не? Ой, мен міне жаңа үйімде екенмін ғой. Ема, таң атып келе жатыр өзі. Ох, көршілерім менің. Ё-моё, мынаны, так, мынаны үстіне қойып қояйын, үстіне қоссын. Мына заттарын бүйтіп лақтырып, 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 қайтадан алып аламын ғой, конкретно бар ғой. Опа деп жауып жіберемін. Ема, менің үйімді қала, мынаны қара, әдемі ғой, иә, конкретно бар ғой. Айтыңдаршы, әдемі ғой, иә. Ема, мына жақта да тағы бір бөлме бар. Ох, мынау не? Ема, мынаның машинасына мініп кетейін ба, секіріп қой, таста. Ема, мына жақта да бөлме бар екен ғой, иә. Менің інім жататын. Ертең інім келеді менің дейтін. Жақсы болды ғой інім. Еще қызымен ұйықтайды. Мынаны қара, екі кровать. Мықты, мықты менің інім дейтін. Кеттім, төменге түсейін құрсын. Так, мынаны қайтадан бүйтіп қояйын, а то қазір дейтін мынадай алып шығып. А так, мынаны бүйтіп қояйық, мынаны бүйтіп қояйық. Все, әдемі, күшті. Мен баймын ғой, конкретно бай нубпын ғой мен дейтін. Басқаларға ұқсамағанмын, кәдімгі грязьдан үй салып деген ондай емес. Че там, брат? Братан деген қалай кетті? Ема, че там, татеска, қалайсың? Не, че там? Ох, мыналар әлі тұр ма? Не, че там, е, узбек, голубой узбек, голубой, голубой блейзер қойыпты еще атын. Голубойлар кетпе, мен сенімен дос болмаймын. Құлы, құлы, е-мое, осы машинасы бар, үйі бар, еще мынандай ма? Ема, еще басына андай каска киіп алып, басының каскаңды шешіп таста и салбағын шешіп тастадың ба? Ой, голубой неме. Ема, бүгін қыдырамыз да, татеска, бүгін қыдырамыз. Құлағың немене болып кеткен? Не, алқаш болып кеттің ба сен? Не айттым ғой саған, не, көп ішпе деп. Тәте, татескам емессің бүгіннен бастап, кет та мен құр кет, алқаш неме. Е мое, че там, братан, не, қалайсың? Мен сені жақсы, жақын көршімін ғой мен. Не, бүгіннен бастап сенің көршімін. Не, сырттай болып киініп алыпсың ғой өзінше болып. Е мое, кеше тұр едің мына жерде, әлі тұрсың ба? Ой, какарагон, атың прикол екен, какарагон. Не мое, атыңа түрің сай келмейді, бауырым, конкретно. Е мое, бүгін блогымды қосып жіберейінші. Так, мына жерде машинаның қасында тұрып, е мое, так, блогымды қосып жіберейін. Так, опа, йоу, тат, күлкім келіп жатыр мен бар ғой. Так, сәлем, достар, сөйлеп тұрған Сұлтан Нубик. Нубик, қалайсыңдар, жігіттер? Бүгінгі бөлімде мен, қараңдар, кеше мен сіздерге дейтін керемет осындай городты көрсеттім ба, көрсетпедім ба, білмеймін мен. Короче, бар ғой, түсінбедім. Колодцы. Сұлтан, мен көршілі, қалайсыңдар? Мына жақта не қызық болып жатыр? Ма, бүгін қаланы аралап қайтайын. Ма, үйлер дейтін көп екен, е, базарлық бар ғой, базарлық үйлер дейтін көп екен. Мына жақта бір күшті үй бар. Мә, машиналарың да көп екен. Ох, мынаны қара, башняны қара, башняны. Ема, мынандай да бар ма? Не, ема, мынау не тағы? Төбесіне шығып көрейін ба бүгін? Не, мә, мынау не тағы? Ема, қалған жерлері орман ба? Не, ема, салмай ма біз бәле басса. Так, мен блогымды қараңдар, е, жігіттер, қараңдар. Осы сіздерге, сіздер үшін осы конкретно бар ғой, сіздер үшін осы видеоны түсіріп жатырмын. И лайктарыңды басыңдар, конкретно бар ғой, конкретно аңғарыңдар. Ема, кеттім, төбесіне шығып көрейін ба? Мына қай жағынан кіреді? Е мое, мынау қай жағынан кіреді? Есакбас, кіргізсей мені, еу, Есакбас, үстеріне сағымданамын мен сендердің. Мына жаққа қалай кіреді? Ема, так, мен не жасап кетейін ба? Ойбай, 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 кешіріңіз, кешіріңіз. Так, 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 бүйтіп, бүйтіп. Ема, қалай мінемін мен мынаған? Не, мына төбесіне мінгім келіп жатыр менің. Бүйтіп сындып істей алмаймын ғой, мына қолым ауырады менің. Так, қай жаққа мінсем болады мен дейтін? Не дейді? Төрт жерде жауып тастапты ғой. Кейін мінемін әйтеуір, по-любому менен сөзімде тұрамын, конкретно бар ғой. Саған мінемін по-любому, төбесіне, ең төбесіне шығып қаланы қараймын. Бүгін қаланы аралап қайтайық. Мына үйді қара, мынау немене бәле да? Е, күшті екен үйлерің. Мына жақта неше үй бар? Ма, күшті үйлер тұр ғой. Так, бұяғың кәдімгі күшті екен, кәдімгі Медетбаев көшесіне жетпейді, бірақ Медетбаев көшесі мықты ғой, конкретно бар ғой. Ішінде бірақ кейбір малдар болмаса, ішінде бір кейбір малдар бар екен көршілердің. Е-мое, мына жақты қара, күшті ғой. Анау кешегі вокзал жақ па? Ема, уф, шаршап қалдық қой құрсын. Е-мое, сіздер лүпілдеріңізді баспадыңыздар ғой деймін, лайк баса отырғанда. Каналға жазылмасаң, жазыл конкретно, бауырым. Өйткені жазылу, сенің жазылғаның маған конкретно қатты керек қой, конкретно бар ғой, түсініп тұрсың ба? Так, мына жаққа не екен? Ана жаққа, ойбай, мына жақ тупик екен ғой. Кетіңіз, кетіңіз, кеттім жүгіріп, жүгіріп десей. Че там, блатан, қалайсың? Че там, че там, бәрін ұрып қасып кеткенсің ғой. Ох, мына кеше менің көзіме ұқсайды екенсіз сіз, бауырым, конкретно. Опа, неге итерілмейсіздер? Бәріңе тіресіп алып, тіресіп қалыпсыздар ғой. Е-мое, кетіңдер ба, мен үй жақта бәрін құлататын бір теуіп. Е-мое, мына жақты қара, қаланы қара. Мен жақын дос тауып жатамын ғой осы жақта. Ема, мен енді дейтін нубик емес, мен пломын бүгіннен бастап, пло, конкретно пломын мен дейтін. Ема, ана қара, заправканы қараңдар. Ну, заправка ма, не заправка, заправка дей ма сендерді? Ема, күшті ғой. Ема, ох, полиция, ох, полицияның несі бар екен ғой. Бұл жаққа кірмей ақ қояйық, ұстап алып жүр голый жеріне. Голый жүрмін ғой конкретно. Көтенімді қараңдар, менің көтенімді, ух, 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 ух деп қалған көрден. Ема, ананы қара, мейрамхана ма мынау? Мынау не тағы? Осы мейрамхананы сатып алып, мен бар ғой, адам келтірейін ба? Мына жақта адам жоқ қой түк. Е-мое, че то не болған е сендерге? Есіктен асып кетейінші өзі. Қашсын, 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 қазір охраналар шығып кетіп. Е-мое, ема, заправкалар көп екен мына жақта бар ғой. Ема, жетіп жүре берсін, үйлер табыла бере ма, немене бәле? Ема, общем, күшті екен. Ары қарай жүре берсем, адасып кетемін мен. Е-мое, мынаны қара. Е, адамдармен танысайын құрсын. Еще ертең қазір бар ғой, мынандай күшті машина сатып аламын мен дейтін. Ертең күшті машина сатып аламын да, ары қарай өте керемет. Мынаны қара, автобустан қара. Е-мое, мынау не, баллон? Ертең қазір быт шығып, сынып қалайын деп тұр. Е-мое, құлап қалайын деп тұр. Мынау не екен? Е-мое, театр ма, бір бәле сияқты ғой че то. Е-мое, менің алдымда бұндай дым да жоқ қой. Е, дым да жоқ. Так, ух, а, ойбай, аяғым, уф, аяғым ауырып қалды. Ема, аяғымды қараңдар менің. Ема, қызарып кетті табанымды қараңдар. Е-мое, шошып кеттім ғой. Ема, қалай құлап кеттім мына жерден? Бірақ ондай қатты ауырмайды екен. Хе-хе-хе, мен дүкілей беремін, по любому дүкілей беремін, өйткені менде аяғым ауырмайды конкретно. Че там, блатандар, қалайсыңдар? Әлі тұрсың ба сендер? Кесе немене бір орында қатып жүре бересіңдер? Е-мое, ты че вообще дейін, сендер түсінбеймін. Вася, е-мое, Васяға ұқсайсың сен, біздің жақтағы бауыр, конкретно, бауырым. Ема, күшті ғой, күшті болып тұр күн дейтін. Ема, уже сағат дейтін 5 болыпты ғой. Кешкі мен дейтін көп жүріп қалыппын ғой бүгін. Е-мое, бір нәрсе тындыру керек. Ема, ақша жинап, кішкене ақшадағы бірдеңе сатып алам ба деп отырмын. Бүгін просто күн қаланы аралағым деп жатыр. Ертеңнен бастап жұмыс іздеймін или бірдеңе сатып аламын ертең дейтін. Мейрамханаға барып, их, татисканы қойдыру керек. Е, алқас татиска. Е-мое, татисканы, е, көп көп не істеп кетті ол дейтін. Е-мое, темекі шегіп, арақ ішіп, алқаш болып кетті, алқаш татиска. Е-мое, оны қою. Опа деп мына секіріп алайық па? Че там, е, ох ты, ема, ема, машинаның үстінде жүрмін, прикинь. Ехо, күшті ғой, е, күшті ғой мынау дейтін. Е-мое, опа, жаймен түсейікші. Опа, машинадан үстіне түскен күшті екен сенің негізі бар ғой. Че там, блатандар? Ох, кеш болды уже. Е-мое, сағат қанша болды? 7 болыпты ғой сағат. Уже 2 сағат өтіп кетті ма? Жаңа 5 болып жатыр еді ғой. Ема, осы Майнкрафтта тез өтеді. Е-мое, не екенін білмеймін, Майнкрафтта өмірі. Сағат дейтін тез өтеді, не екенін білмеймін, уже кеш батып жатыр, ё-моё, түк бітірмедім мен. Кәне, мына жақта қарап келейін, че там, ей, өзбек, әлі қарап тұрсың ба? Боянып кетсей бар үйіңе, ё-моё, че ох, мына жақта да жол бар екен ғой, иә. О, ана жерде күшті, ема, су бар екен ғой мына жақта, е. Мә, ар бәрі су екен ғой, ема, күшті ғой, е. Ема, осы жаққа келіп балық аулаймын енді, ема, ананы қара енді, мынаны қара, ема, мынандайлар кальмарлар, калмал ма, не, калмал, калмал, калмалдар өсуді, че там, мә саған, хе, ема, мына жақтың бәрін қазір аралап келейінші, адасып кетпейін, е, үйім тұр ғой, иә, менің, е, ё-моё, адасып кетпейін, мына жақты қараңдар, ема, жақсы болды ғой, ертең балық аулаймын, аңға шығамын, че там, қой, е, төбелесесің ба, е, бері кел, е, мә саған, мә, мә, мә саған, кет бар, ё-моё, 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 уже кеш батты құрсын, е, мә, закатты қараңдар, ё-моё, күшті болып тұр ғой закат дейтін, иә. Құрсын, не болды, е, тәтешка, әлі тұрсың ба? Е, болмайды ғой, е, сен тұрсың, е, бірдеңе қылу керек қой, тірлік қылу керек қой, ё-моё, құрсын, е, құрсын, ё-моё. Так, кеттім, мына закатты күшті екен, ана закат бар ғой, бүйтіп фотоға түсіп алмасам закатпен, фук, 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 фотоға түскенді қатты жақсы көремін, жігіттер, ренжімеңдер мені, күшті дейтін, ё-моё. Вот, құрсын, е, кеш батты, тамағын жеп үйге ұйықтайын, құрсын, мә, үйіме әлі үйрене салмай жүрмін мен ғой, баяғы үйім күшті еді, мә, айды қара, ай күшті көрінеді екен, е, кетші бар, е, сен, не мынау, не тағы? Ох, ё-моё, мынау хат келетін нәрсе емес па да? Ема, че там, тәтешка, үйге кірсең кір, мен өзім тамақ ішемін, давай, ё-моё. Ох, мынаны қара, мә, ана кухняны қара, е, телевизор бар екен еще, мынаны қара, анау, ё-моё, кесір, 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 мә, ана жақты қара, е, ана жақта да бірдеңе бар ма, не? О, осы жаққа дейтін, мен ертең волейбол бірдеңе салам или теннис па, сөйтіп ойнаймын, конкретно бар ғой, е, маса. Че там, мен блогымды қосып жіберейін, так, опа, все. Че там, жігіттер, еу, конкретно, достар, күлкім келіп жатыр мен, прикинь, ё-моё. Короче, дейтін, неге күле береді десеңдер, мен дейді, прикинь, бай болып кеткенмін ғой мына ақшаны көрдіңдер ма, конкретно. Сондықтан лайктарыңды басыңдар, ертең тағы да түсіргенімді қаласаңдар, лайк пен каналға жазылыңдар, ема. Каналға жазылсаңдар, мен сендерге осындай ақшамен келсең қыдыратын боламын, соны блогқа түсіремін, ема. Сондықтан сол, короче, осы мен тамағымды жеп алайын, ана күшті отырсын, мә, рахаттанып демалатын. Бүгін мына жерге ұйықтайын ба мен, е, төбе қорқынышты кәдімгідей бар ғой, телевизор көріп ұйықтайын, не, че там, е, телевизор, тамағымды жеп алайын мен, ах, тамағымды қойып қояйын, бәрін қойып қояйық, құрсын, кеттім, телевизор қарап ұйықтайық, құрсын, е, күшті телевизор, құрсын, ұйықтаймын мен, құрсын, ойбай, бүйтіп ұйықтайықшы, құрсын, Айгүл жаным.